сұрақ келді да маған. Мына Айболаттың түсіріп жатқандар бар ғой енді. Иә. Анау кім дейді? Дәуіт Қара. Бақсы туралы, сосын жаңа ғана Раил. Кім сол? Замира. Замира, иә, сол. Емшілік туралы әйтеуір жақсы көріп жатыр. Тағы билер туралы сұраған, мен соны енді сендерге қарасын, салыстырсын деп салып отырмын ғой соны. Айтады, сіз сөйтіп Айболатқа сөйтіп жарнама жасап сіз дейді да, оны көрермендерін көбейтіп. Бұл жерде не тұр? Сосын алдында ана кімдің де Бақтыбайды да түсірді. Бақтыбай ма, Бақтыбай? Бақтыбек, иә. Оны да түсірді. Оған енді ол қарай, мынау біздер қазір мынау отырған мемлекеттің жүйесіндегі қандай жүйе? Олар тек бір нәрсені артық айтпау керек. Баяғы 37-ші жыл сияқты да. Сол ақпараттан шектеу керек. Ақпараттан шектелсе болды, бұдан халықты бір не қыламыз. Масондық жүйе ғой айналып келгенде. Ол дұрыс емес. Егер де адам өзінің ақылы жетілмесе, ол сол нәрсеге бәрі сен қанша, сен балаңды қанша анау болмайды деп, сен тия бер. Бәрі ол барып соған барып ұрынады. Ана сен тұрғаны, қайнап тұрған жас балаға сен ақыл жоқ қой, сен ыстық дегенмен, ол сөзі түсінбейді, оның ыстықтың не екенін. Соған қолын бір кішкентай ғана тигізіп алса, оның біледі ыстық екенін. Ақыл деген солай тәжірибеден қалыптасады да. Сондықтан ол жаңағы ақыл жоқ, жаңағы Шәкәрім атамыз айтқан ғой, жаңағы жаман қатын өз баласын тәрбиелеген сол шарылдатып ұра береді деп. Мына үкіметтің жасап жатқан қазір ел биліктің саясаты тек тартылдатып ұра беру сотпен, заңменен болды. Сондықтан бұл жерде біздің мақсатымыз ондай біз әркім осы керегін, оның ішінде тікенде болады, жыланда болады, керегін алу керек. Соған тәрбиелеу керек. Мен солсын салам. Әдейі араға сондай ақпараттар салып отырам. Не дейдігім, бірақ бір жағынан айналып келгенде қазір сіздерде сол сараңдық бар. Сараңдық бар, мына сөзге сараңдық та, ол үйренбегеннен кейін. Ол екі түрлі. Қазіргі анау жазып отқандар көп қой, диван батырлар. Олар соны жазбаса, ол не болмаса, оған қуат келмейді. Ол қара қуатпен. Олардың азығы рухани қара қуатпен қуатынан. Сол ал енді сендер Құдайдың сөзімен қоректену керектің. Ол Құдайдың сөзімен қоректену деген, яғни сенен сол өзінің Алланың берген сол сөздер сынақ хикметі. Сен соны айтпасаң, соны жұртқа соны таратпасаң, жақсылық қой. Алла сені жамандықтан қалай құтқарды? Кеше кім едің, бүгін кім болдың? Қандай қателіктер, яғни сол қателіктерден жүрген қанша адамдар бар, түсінеді. Мысалы, мен өзім басымдағыны айтып жатырмын, көргенімді айтып жатырмын да, білгенімді, көргенімді ғана, мен сол көргенімді тәжірибе өткізген. Бірақ әркімнің өзінің тарихы тұр ғой. Әрбір адам өзінше бір ол әлем, өзінің қауыммен. Сондықтан өзінің қауымдық сынақтары бар. Сондықтан бұны не дейді? Ол Құдайсы дейді. Құдай патшалығына кіру деген сон. Көбілерің сол Құдай патшалығына кіргізілерің келмейді. Құдайдың дастарханы дейді да, күн жылда айтқан. Сол иесі дейді, қожайын дейді. Сол айтты дейді, тапсырма берді дейді өзінің қызметшілеріне. Ана мен дастархан жаямын, сол тойға бәрін шақырыңдар деп. Неге тойға арнаулы адамдар шақырыңдар дегенде, соны сөйтсе ол пәленше түгенше деп кәдімгі осы сол елге қадірлі сондай бедел бар адамдар шақырған ғой. Шақырғанша сөйтсе олар біреу айтады дейді, мен баламды үйлендірейін деп едім. Әзір менің уақытым жоқ. Мен баламды үйлендірейін, соған бір жаңа дүние керек, соған бір мен жұмысым қол тимейді дейді. Егінші айтады дейді, мен егінім пісіп қалды, мен енді егінім жинап алайын. Біреу мен сен малым семіртуім керек деген сияқты. Сондайсың енді әркім өзі жұмысынан қолын босамайтын айтты дейді да, мен Құдай патшалығына. Яғни айтқанда ол Құдай патшалығы деген дастархан жайылды деген ол сөздің патшалығы. Сөз мінекей. Сонан алу керек. Бәйшек бақшасының есігін ашты. Енді сен сонан келуің керек. Сонан онда дейді, сөйтіп сылтау айт деп қызметшілер келгенде онда дейді, онда жолда кездескеннің бәрін шақыра бер деп.
сол енді жолда кездескендерді шақырды дейді, сөйтіп жүріп қарады да, біреу келген біраз адам келген, соның ішінде қараса киімі жаман, айт мынаны кім шақырған, мынаны шығарыпсыңдар деп айтты дейді да. Сонда осының бәрі қазіргі заманға лайық келіп тұр ғой. Бірінші адам өзі мына тән не болу керек. Сосын енді сол жолда жүргендердің бәрі шақырды, ол андай маман емес, бірақ енді сол Құдай патшалығының дастарханынан дәм татты, яғни хикметінен. Сендер Құдай патшалығының сол жолдан келіп қыспақпенен сендер хикметінен дәм таттыңдар. Оған Ғиса пайғамбар айтқан, сол 40 күн өзі ораза ұстап тауда жатқан кезде соған келіп ана ібіліс келіп шайтан келіп айтты дейді енді бізге. Сен енді мынауың таста, мынауың үстіңде. Мен саған дейді көрсет дейді, мына дүниенің қызығының бәрін берейін деп. Алтын, күміс. Сонда айтты дейді, адамдар тек қана нанмен емес, Құдайдың сөзімен де қырықтенеді деп айтты дейді. Құдайдың сөзі деген сол бізге аян, уақи, осыны тыйым салып отыр ғой. Кеше соң анау экстремизм бөлігінен сөйтіп біреулер арызды жазды, сен уақи туралы айтын деп, анарды іздеп барды да. Осының өзіне сол онда Құдайды мазақ қылып отыр да. Бұны мазақ қылуға жол беріп отқан намазға. Енді осындай жағдайда болғаннан кейін мен сендерге осындай жаңағы тасыватын сол өздерің сендер ана сол патшалықта енсеңдер, кез келген мысалы енің бана бұрыстығын, Құдай патшалығының қағидасын, Құдай ісінен бұрыстығын сен көріп отсаң, соны ескерту керек. Мына жерің дұрыс еместі. Мен жаздым, енді Бақтыбекке жаздым, оған жазғанда ол айтып отыр да, ешқандай Алла тағала пенделермен сөйлеспейді дейді. Яғни 42-ші сүре 51-ші аятта терісқа шығарып отыр да. Сөйтіп отыр, Алла тағала айтты деп отыр. Мен соны айттым. Ол қалай сонда? Ешкім сөйлеспейді, бірақ сіз өзіңіз айтып отырсыз, Алла тағала айтты деп. Тек қана сонда сізбен ғана сөйлеседі де, қалғанымен сөйлеспей ме дедім. Дұрыс қой, енді ол қателікті айту керек, ол қарай оқу керек, іздену керек. Енді қарап отырсам қателіктер көп айтып отқан. Құранмен, үнімен салыстырғанда, Алланың Құдай ісімен салыстырғанда, енді ондай мендей ол тәжірибе жинамағым ғой, жасыл кең шарым. Бірақ көп қателіктер көп. Соны енді оның бәрін мен жазып отыруым мүмкін емес. Сол сияқты анау Замира олында екі күйеуге тиген екен. Ол екінші күйеуге кеткен, балам дүрен осындай деп отыр да, Алла тағала саған нығмет беретін болса, қасиетімен бірінші дейді, мына шахидтік игілік дейді. Яғни сен отбасыңды түзейсің да. Мен соны айтым, бірінші қауымыңды түзейсің сен. Ол қазір осы мына бұрынғы сол ажырасып кеткендер қосылып жатыр, әйтеуір өздерін тауып жатыр. Ол әуелі сенің бірінші жаңағы өзің басыңа, өзің қауымыңа. Құранда да сол айтқан, сендер өздерің қауым түземесеңдер, Алла сендер түзеуші емес деген. Яғни сендер оған жоғары шыға алмайсыңдар. Сондықтан барлық іс өзің қауымыңнан көрінеді да. Сен қауымыңды түзеп болмай отырып, мен жұрттың бәрін түзеймін деген, бұның бәрі ол перлік болады, оның бәрі өз сол іблістің жобасына айналып кетеді. Соны сендер көріп айтама деген бір не болды да. Енді қарап отырсам, мен оның дауысынан да танып отырмын, басқанды, бірақ әйтеуір бір қасиетті әйел ғой. Ол өзінше, ол жаңағы тек қана мен осы аянмен жүрем, ол мүмкін емес. Әйел адамға еркек, ұстаз болмайтын болса, қандай қасиет болса да адасады. Ол еркектің соңынан еру керек, өзінен биік сондай. Ал еркекке ермеді ма, ол әйел еш қашанда, оның және сол енді айтып отыр, мен енді сонда сендер айтып жазуларыңа болады еді. Мен бір адамды дейді, бірақ бір сағат сондай кейде сондай терлеп кетем ақпарат алуыңызда дейді да. Айтып отырған жоқ па? Айтып отыр, өзі мойындап отыр. Ал сендерге 10-15 минутте сендер оның атымен, пәмнесімен міне. Біз сондайын деп жатырмыз. Ешқандай терлеу жерде жоқ, қиналу да жоқ бәрі. Енді сол сөйтіп, сырқат белгісі 90% ем болады да. Қандай адамға өзінің сол сырқат белгі, яғни қателігін, күнәсін, соның аурудың себебін шығарған, соның өзі 90%. Яғни емші сендерде тұр. Сендер, енді ол тек қана сол сырқатымен сен өзіңнің басыңнан өтіп қалай жазылғанды айтсаң, сен сол арқылы емшіге айналасың да. Себебі сол, мынандай екенде адамға сенім ұялайды, сенен қуат алады сол сөзінен. Сендерде ондай жоқ. Міне Құдай патшалығы деген осы мінеке. Енді тағы анау Бақтыбекке айтқан барғанда айтып отыр, Айболат.
мен дейді, мен 4 көгершінмен құспен сөйлестім дейді. 4 көгершін құспен маған Алла Тағала сол сөйлестіреді, сөйлесіп соларым. Енді олар дейді, ұшыр жіберген кезде дейді, ұшып кетті. Менің алақанымнан дейді, сондай бір сұңқар дейді да, бір не пайда болды да, құртады, алды да алдыңғы бірінші шұпырған көгершін қиып түсірді дейді да. Сонан Алла Тағала айтты дейді, сен өз қатеңді өзің білмейсің, Алла Тағала сенің қатеңді көріп тұр деп айтты дейді да. Сонан бақты өйт, саған қателік дейді, сенің бір адасқан бір нең еріп келді, көлеңкең деді да, енді ол да қасиет кісі ғой сөйдеп айтты. Енді ол сен суретпен жазыласың деген сияқты. Бірақ соны енді аян шеше алмады ол. Ол деген нақты аян ғой. Ол осы қазір ол неге ол? Сол баптап атқан көгершіннен хабаршы ғой. Сол хабаршылық қасиетке енді жалғанады деп тұрған кезде Қанифаны қиып түсірген Нұрмағамбет қой. Кім ғой? Айболат қой. Бәрін айдап сот апыр топыр болып келді да, сол қайттан барып қаралап, ана бір қара бақсыға барып жалға болып келгеннен, сонан енді ол оңайып отқан жоқ, ол қасына әлі келген жоқ Қанифа. Сонан 5, 6, 7, 8 айға шебеп тастады да бірден. Ол оңай емес, қара деген оп оңай ол жалғанады, өзінде бұрынғы із тұрғанын, ал оны ағарту Құдайдың ісі да енді. Оған көп ұзақ уақыт керек. Ашу, басқан, оның қазір амалдарын жасап отырмыз ғой. Сонымен бірге, сол анау тұрған Қанифаның анау шешесі, қатын құшағын шығарып Қытайда жүріп, анау өзінің апасы, сол қатын құшағын шалған, құрбандық шалған, сөйтсе жұмысы дұрысталған, жақсарақ болып қалғанда, соның бәрін қиып түсірді ғой. Басқаны енді сөйтіп тұрған кезде соның бәрі айналып келгенде мына жерген Қытай қазақтарына олар кәдімгі біздің асыл дініміз деп мына осы ненің экстремизм айдап салуменен олар өздеріне қаншама жоғалтты. Енді мысалы бүгінге дейін аман болатын болса, ол өмір бойы аман болады деген емес. Алла Тағала бәрі есебін береді да. Бәрі есебін береді. Ол қалай болады, қандай жамандық істедің ба, соны Алла Тағала қайтып береді. Сондықтан мен айтып жүргенім. Енді осындай енді сендер ақпаратқа сендер жазбағаннан кейін бір өзім мен жаза берген не пайда? Қазір жоқ, бізде сол жоқ, әйтеуір неден айтып асыңдар арасында. Бірақ сол анау пікір жазу, қолменен сұхбатты меңгеру, қазіргі заман, осындай заманға қиямет заман, неге қазір қиямет мезгілі деп аталады сынақ? Себебі халықтың бәрі білімді, ешкімге бұрынғыдай мұқтаж емес, саған пірдің де керек жоқ, саған бір мен керек, соған үкісімен, сендермен сондай заман келеді, өліктерді сөйлестірем, тауларды қозғайым, қозғалып жатыр ғой таулар. Қозғалу деген жанартау атқалып жатыр ғой. Ертең Қытайда да тау жарылады да халық соның қаншама халықты ол тауға дейін үй салып тастаған ғой. Солар жарылады, қозғалады, осыған келіп жатыр. Тауларды қозғайым, періштелерді түсірем, алдарыңа бар нәрсені жинаймын дейді да. Яғни сен іздемейсің, бәрі алдыңда тұр өзің. Көргің келе ме, көресің, тілесің келе ме, тілдесесің, бәрі өзіңде тұр деп тұр ғой. Бірақ сонда да олар нанымшы емес деген. Алла қаласа басқа деген. Яғни тек Алланың қалауымен ғана болады деп тұр да. Осылай аяттар. Енді осыны айналып келгенде қазіргі ана иман да барлық айналып келгенде қазіргі заманда осы бірінші иман сенің қияметке сену. Қиямет шын. Осы қияметтің болып жатқанына қазір халықтың 70-80% сенбейді. Билікте сенбейді, қиямет әлі қирап жатыр. Ана Арапта тіптен кеше Қағбаның өзінде дейді, сондай құбылыс болып көтеріп алып баратқандай бір не болды дейді. Түсті ғой. Көрсетті ғой. Енді сөйтіп отырғанның өзін сол Араптың өзі сол сенбей жатыр да. Сол Араптың қирап жатқанын біліп отырып, ана арапша біз осы арапша оқып алып Құранды сонда қарып боламыз деп жатыр да. Осының бәрі не? Ол қияметке сенбеу. Екінші жағынан ақыретке сену. Ақыретке сенбейді қазір. Ақыретке сенетіндер біздің арамыздың өзінде де, соның өзінде де күмән бар арамыз. Ақыретке сендер толық сенбейсіңдер. Ақыретке сенбегеннен кейін сосын алға жылжи алмайсыңдар. Әрине ол оңай емес ені. Осы енді сол сұрақтың жауабы тұр сол. Оп-оңай. Қателестің деді ма? Енді мүмкін сол менен бір жағынан айында Айболат ол енді өзің мінезі, ол Алла Тағала мені ескертті. Дегенде ол сол қалғады да, бол сонымен қалды. Амал қыла алмайды ол. Амал қыла алмайды. Сосын бір күні келеді да, тарс етіп түскен кезде, сол Алла Тағала мінекей, мен саған ескерттім, сен орындаған жоқсың деген.
Оған қанша деректер, осындай жағдай болып жатыр мінекей. Сондықтан мен ана ақпараттарды салу себебін сөйледім. Енді билер не жатыр. Осындай билер сайлап, біз осының бәрін қазір мына мен әңгімелер тыңдап көрсем, сол үлкен кісілер ғой енді. Елдің ақсақалары. Біреуі Құдай қаласа деп айтып отқан жоқ та. Біреуі Құдай осыны түзейді деп айтып отқан жоқ. Біз осыны не қыламыз, анау билікті өзіміз түзейміз, ана сотты қараймыз, осыған біз не қыламыз дейміз деп. Онымен ешқашанда түзеліп жақсылық қой енді, әйтеуір қазір әйтеуір дұрыс жаңдар шығарып жатыр. Бірақ онымен ешқашанда халық түзелмейді. Себебі неге? Халық түзелмесе билік ешқашанда түзелмейді. Ол заңдылық. Қазір айналып келгенде мен енді ана сотты түзеймін, ананы түзеймін, мынаны түзеймін, мен прокурор түзеймін. Мен барып қазір осы мен айтып жүрген жоқ, мысалы мен масқапшылар түзеймін деп жүрген жоқ. Құдай түземесе ол түзелмейтінін де білемін мен. Сондықтан қазір жағында енді Құдайдың білдіргенін белгісін ғана жеткізу біздің міндетіміз сол. Құдайдың білдіргенін. Ал оны сол Құдай не үшін білдірді? Біз ақылымыз жетпейді. Бірақ нәрсе бар енді, бұл жердегі қазіргі бүкіл осы Тоқаев болсын, Назарбаев білгеннен бастап не жоқ қазір? Не үшін біз осындай жағдайда? Жете мен сана жоқ. Жете мен сана. Сана деген ол болады. Сана ол неге алсаң 4-ші, 5-ші деңгейде тұрады да. Сананы Алла тағала сананы сол әркімге осы нәсіп қойған сананы. Бірақ жете болмайды. Жете өзімге білен. Енді сананың өзінің дәрежелері бар. Сананың енді ол сана біз жаратылыстан бізге сол сана бермесе, егерде сана болмаса, онда қалған ақыл болмайды адамда. Себебі неге? Бізге жаратылыстан иман береді да. Иманды сол санаға байлап қояды да. Егерде бізде сана болмайтын болса, біз алаңсыз хайуанданып кетеміз да. Сондықтан сана жоқ деуге болмайды, сана бар. Сол сана болғаннан кейін қазір ғалымдар шығып жатыр, әйтеуір сана болғаннан кейін. Бірақ оның да ол иманға тәуелді. Иман деген 60 бұтақты, 70 бұтақ деген пайғамбарымыз. Иман деген 2, 9 сан мен 49 санмен байланысты болды. Сондықтан иман келтіру бөлек. Ол имандылық бөлек. Енді әр адамда өзінде иман, ол жаратылыстан бар, өзін қауына берген бізге тәрбиеменен, ұстазбенен, басқа неменен, әйтеуір сол біз иманды сақтауға сол үшін сол білім, балаға тәрбие не үшін беріледі? Сол жаратылыстан Алланың берген сол иман құпия соны сақтау үшін. Ол өзіне сол иманды Алла тағала беретін, мынандай деп неған. Кәпірлер дейді, аузыменен дейді, Алланың нұрын өшіргісі келеді. Алла бәрібір нұрын тамамдайды дейді. Енді ол иманның өзінде не тұр онда? Көркіне өз сай болу. Яғни өзіне атыңыз атын сай бол дейді қазақта. Сол қазақсың ба? Сен қазаққа сай көркің болу керек та. Соған не кіреді енді? Киімің кіреді, басқаның бәрі соның кісіне кіреді. Сосын енді оның ішінде иманның ішінде пайымдау тұр. Ол ойлану емес, пайымдау. Яғни жүрекпен ойлану. Жүрекпен түсіну. Пайымдау деген ол жүрекпен түсіну. Сонымен бірге оның ішінде сабырлық тұр. Оның ішінде төзім осы 5 нәрсе тұр да. Иманның ішінде 5 нәрсе тұр. Сондықтан Алла тағала енді сол ақыл тұр біреуі. Сондықтан енді Алла тағала бізге деген кезде бізге Алла иман арқылы береді да. Сол иманның ішінде 5 нәрсе болады. 5 нәрсе арқылы түгендеп тұрады. Біздің сол бір қиындыққа түскен сол тағдырымызға лайықты осы 5 қуатпен сонда 4 кісі сыбырласа, 5 кісі сыбырласа 6-шы мен деген осы, міне. 6-шы менмін дейді. Осылай бақыланып тұрады мінекей. Сондықтан енді біз өзіміздің алған осы тәрбиемізге қарай осыған байланысты біз иманымызды сақтауымыз керек. Сондықтан енді сол иман сақтаудың арабтарға түсірген бір нәрсе ол намаз оқу. Арабтар сендер орта топ қылдың деген. Солар енді сол жаратылыстан берген иманын сақтау үшін, арабтық болмысын сақтау үшін оларға намаз оқуды бұйырғанда. Енді осының бәрі біз қазір алдық та бізді арабқа байлап қойды да.
Арабтар ешқашан да иман келтіре алмайды. Оны Құранда тұр. Мұхаммед, бұл елді сен иман келтірмейді дейтінді білеміз дейді. Сондықтан енді дейді, сені дейді, осы елге куәлік қылып қойсаң қалай болады дейді да. Сонда Мұхаммед пайғамбарымызды арабтарға куәлік болудан босатқан. Арабтарға куәлік болудан. Оған Мұхаммед пайғамбарымызға Құранды бергенде оған сен уақи бергішсің деген. Сені әлемге деген рахмет түрінде жібердік деген. Алланың рахметі. Әлемге сені рахмет түрінде жүрген. Сондықтан біз айтамыз, Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елшісі. Яғни рахмет елшілікпен келеді да. Алланың рахметі елшілікпен келеді. А енді шипасы, ол енді елшілікпен келмейді. Шипасыға немен келеді? Ал сол шипасы бізге өзіміздің ділімізбен келеді. Сондықтан әйелдердің қазір бірінші, әйелдердің тазарының ол шипа. Шипа болмаса, әйелдер ділінен осы шипа болмаса, саған рахметтен қашып тұрасың. Қазір айтады да, енді осыны тағы да енді осыған байланысты сұрақтар туындап. Ол еркек жоқ қазір дейді да. Осындай бағана біреу сұрақ қойды, еркектер жоқ, еркектер болса, бәрі дұрысталып, анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес дегендерді айтады да, еркектерді көріп жүрмін. Мен айтам, сол еркектің дұрыс еместігі бірінші әйелдерден. Сендер өздерің дұрыс емессіңдер, сонан болып тұр десем, жоқ дейді, қалай дейді, мен еркектен жақсымын, мен тақуалығым бар, мен маған қай еркектерінде мен биік тұрмын ғой дейді. Сосын айтам, енді Алла Тағала көрсетіп қойған ғой, бүкіл әлемнің бар қатын жабылса да, менен биік тұра алмайды деймін да. Бірақ менен биік тұра алмайды. Алла Тағала үлгі көрсетіп тұр ғой. Бәр әлем, бәр қатындар, әйелдер жаса да, Алла Тағала оны бүйтіп, маған кітапты жаздырды ғой. Жаздырды. Үн беріп тұр ғой. Құран қатымды беріп тұр ғой. Бәрі жабылса да, ондайға Алла бермейді. Себебі елшілерді еркектерін де жараттым деген. Енді менен биік болатын болса, онда мен мойындар едім да. Шынымен әйелдер. Ал барма деймін ғой, биіктерің барма. Бұл жерде не ол? Мүмкін әйелдер көп қой, менен артық шығарып, тазалығы артық шығарып. Бірақ оны Алланың берген хикметімен өлшену керек, ғылыммен. Ғылымды әйелдерге мен берем деген, тікелей берем деген жоқ. Жоқ қой. Ғылымды бұланмайды бәрі. Менің айтқаным, қазір бұны айтпағаным қанша мәлі құпия бар. Мен осайым, жарайды деймін, сондыра қойын, олай болса бұлай деймін. Енді сен әкең мен шешең жақсы білесің. Әкең мінезін білесің, шешең мінезін білесің. Енді әйел адам жаратқанда, әйел адам бірінші, ана өзінің күйеуінің бұрынғыдан әкесіне ұқсас болған жақсы көреді да. Ол әйелге тән қасиетті әйелінен. Егер шынымен әкеден бір ол қуат алса, ол әкеге ұқсас болған жақсы көреді да күйеуінің. Сондықтан мына Алланың елшінің өзі күйеу баланы сыйлаған деген сонан қалғанда. Өйткені сол қыздың әкесі мен күйеу бала екеуі ол бірін-бірін алмастырады қуатын. Сондықтан қызды өрістейді. Себебі әке қызға жауапкершілік, оның ұятына да, оның басқасына да, бүкіл киіміне бәріне қашан күйеуге тығанша әке жауапкершілік. Енді ол қыз күйеуге шыққаннан кейін, соның әкенің орнын күйеу алмастыру керек. Яғни сол қалған міндеті соған жүктеледі енді өмірің. Сосын айттым, олай болатын болса, сен күйеуің, әкең сияқты күйеуге термедің дедім да, сондай мінезді. Оны шошып кетті. Себебі неге? Ол әкесінің осы заманға сай несін жындылығын көріп өскен ғой енді. Енді ата жолына келгеннен кейін ол лайық емес екенін біледі ғой. Шошып кетті. Ал сен осының керемет тақуасың, сондай күйеуге термесің десем шошып кетті. Міне гәп сонда тұр. Гәп сонда тұр мінекей. Сонда не ол не ол? Ол себебі әкенің сондай болуына себепші сенің шешең болып тұр. Әлі сонда себебі не? Шешеде шипа жоқ. Шешеде шипа жоқ болғанда ол перігекке айналады. Әйел адамда шипа болу керек. Шипа әйелден бәрі. Тамағынан бастап әйелдің ол шипаны мен бала кезімде көріп өстім да. Мұна қазан жаппай дейді, қазанның ішіне не қылады да, қамырды сөйтіп салады, оған мұғаяды да, сөйтеді да, отқа төңкеріп қояды да, сөйтіп отпен енді қанша дегенмен тезектің оты, қанша оның иісі бөлек қой.
Анау сосын соңғы кезде анан керемет болып піседі да. Қазір білмеймін ондай сөйтіп қазанға жабып, қазан жаппайды деп айтады, сөйтіп қазанға жабып. Сосын ана қарасаң шешеміз сондай пісіреді. Сосын тағы ана құрты бар, несі бар. Бірақ ана кемпірлердің бір рет барып дәм көрген, біз кемпірлер сол ана нан пісіріп жатса, соның маңында тұрамыз сілекейміз. Амал жоқ, сосын ана жартысын бізге үлестіріп береді да. Ол сондағы жартысын оған соны келіп шешеміз намыстанады. Сендер не бар ол кемпірді аңдып дейді да. Сосын енді үйдегі құрт қарамай, сол шиге құрып анау кепкен қарамыз шамал кепті деген кесе ана құрттарым бар деп, ол кезде ұрлау деген жоқ. Алып кетті дейді. Сосын кейін айтады, ана шешеміз айтады, ана естиді ғой, сен ана балаң менің шиімді білдіріп кетті дейді. Алды демейді енді. Шиімді білдіріп кетті дейді да енді. Сөздің өзінде ұрлады деген сөз жоқ еді да. Қазіргі заманда ұрлық қой енді ол. Соны ана құрттар тәтті, дәмді анадан. Шешеміз айтады, міне дейді, дорбасымен мойнына іліп дейді, ойнап жүрді дейді. Бірақ ол шешеміздікін біз алмаймыз. Соны түсінбейтін едік та, енді мен осы ата жолына келіп барып түсіндім. Ол кездерде сонда кемпірлердің қолында шипа болған екен ғой деп. Бүгін біз солардың қолынан тамақ жеп біз сол шипаланған екенбіз ғой деп. Сонда сарғуат, сарғарын бәйбіше болу, сарғуат ол кемпірлерде болады. Сарғуатты. Мына сарыны меңгеру, ол әйелдерге осы бәйбіше болу деп неғанда, төзімділікпен сонан өткен. Мінекей осы қазіргі болып отқан біздің жағдай бірінші әйтеуір әжелер мектебі деп басылар. Енді осы лайымда сонан тарап барлық жерде әжелер мектебі шығу керек. Ал енді қазір айтқан соң жаңа біз бейміз деп отқанда солардың көбінің кемпір дұрыс емес та. Кемпір дұрыс емес. Кемпірі дұрыс болмаған сен би болып қарт болмайсың. Ана біреу айтады дейді, бір айтқан енді мынау менің би туралы. Атам елді билейді, әжем атамды билейді деп. Міне, атам елді билейді дейді. Әжем атамды билейді дейді. Ол соң қабырғаңмен ақылдас деген ғой. Себебі әйел адам таза болса, еркектің де ақылы қалыпты болады. Сондықтан қазіргі енді дұрыс, билер сайласын, бірақ онан ештеме көнбейді. Ол қай сотты сен қайсын түзеп үлгересің да? Күнделікті қаншама қалмыс. Тау ұрлағанға 5 жыл, зауытты түнімен болса, зауыт түбігілмемен тонағанға жаңағы шамал жаңағы шартты сөйтіп кесіп атқан кезде. Ол сондай заман ғой. Ол жерде не жетпейді? Бұл жерде қазіргі осы қазақ ақылын ұрламаған, осы массондық жүйе қазақ ақыл жетпей жатыр. Сол ақыл бірінші билікке жетпей жатыр. Ол айналып келген біз тілді түзейміз, бәрін түзейміз, заңмен онымен ешқандай түземейді. Бірақ нәрсе бар. Бірақ заң керек, ол не керек? Кәдімгі бұрынғы жеті жарғымен қазақ ата дәстүрін ұстану керек. Болды. Қазақтың ата дәстүрін ұстану керек деген заң керек, сол заң болса жетеді. Оған тыйым салмау керек. Қалған халықтың өзіне беру керек та. Мұна мешітте деген кіні арқылы басқару деген масқара. Бұдан артық басқаның себебі неге? Құдайдан Абай атамыздың 34-ші сөзінде айтпен ғой. Мұна екі қуаныш қатар жүрмейді. Екі жамандық ол да қатар жүрмейді. Олар қатар жүрмейді. Олар бір-бірімен бір қуанышым болса, бір жамандық қоса жүреді бір-бірімен. Сондықтан дейді, қазір дейді, мынау көбісі дейді, мынау өзі Құдайдан сұрамайды дейді. Құдайдан сұрамайды. Мен пәленшем түзеп берші дейді да. Сол заман ғой. Мен пәленшем түзеп бер дейді, одан Құдай оны қабыл қыла ма? Құдайданмын сұрамағаным ешқашанда ол мұсылмандық емес дейді да. Ешқандай мұсылмандық қылған. Енді қазір мына салафизммен күрес, ваххабизммен күрес, сонда біздің 4000 мешітіміз бар. Қаншама қазіреттер бар, қарилар бар. Енді соларға талап қоймай ма? Мысалы, егерде ақылдар болатын болса, депутаттар шақырып алсын, бас имамды бәрін шақырып алсын, сұрақты қойсын. Біз неге заңмен күресуіміз керек? Сендер не бітіріп отырсыңдар деп та? Сендер не бітіріп отырсың? Құдайдан неге сұрамайсыңдар? Енді қазір айтып отыр, мынау мен дейді, бәрі мұсылманмын дейді. Мақұл, мұсылман
оған не жоқ. Қарсылық жоқ мұсылман. Бірақ мүмін емес. Себебі мүмін ол дұғасы бар адамда. Дұғасы қабыл болатын. Енді олай болатын болса, енді кімнің дұғасы қабыл болады дегенді шығару керек қой. Егер де ол адам дұғасы қабыл болмайтын болса, онда ол ақыл төмен. Ақыл төмен, ақыл иесі болмаған адамның дұғасы қабыл болмайды. Ол заңдылық. Құранда тұр ғой, кімге ғылым берілсе, оған мол игілік берілді дейді. Оны мына Құранның аяттан ақыл иелері ғана түсінеді дейді. Ақыл иелері түсінетін болса, енді онда Құран бар, оның дұғасы қабыл болады. Міне осылай тексеру керек қой. Енді сол дұғамен неге күресетпейді? Салафизммен де, ваххабизммен де. Қаншама сонда сен дұғаң қаяққа кетіп жатыр? Яғни олар дұғасының қабылмайтынын білет, дұғамен күресе алмайтынын білет, өз басына тіптен дұғасы қабыл болатын болса, солардың қаншамасы ауырып өмірдің өтіп жатыр да, жаман ауруменен. Сендер дұға жасаңдаршы деп халыққа не қылады да. Мешіттегі жасалып жатқан дұғаның бірде қабыл болып жатқан жоқ. Бірде біреу қабыл болып жатқан жоқ. Сирияға қаншама кетті осының бәрі. Дұғасы болса ондай болады. Сондықтан енді ол дұғасы болмағаннан кейін, әрине, біздің дейді, сондай дейді, ол ана Абай атаның 34-ші сөзден шығады ғой. Соны мыналар бізге зиян тигізіп жатыр. Ана атау жолы деген деп, Құдайдан емес, биліктен сұрап отыр да. Сендер бізге заңмен түзеп беріңдер деп. Соған бола миллиардтаған ақшаны соған отыр. Ысырап кім жасап отыр? Осы масқап жасап отыр. Олар шамалы деп болса болды, тек билікке тығылады, заңға сүйенеді. Сендер бізге мынаны соттап беріңдер, мынаны қудалап беріңдер, заң шығарып беріңдер деп. Біз оның тарихын біз сендерге баяндап береміз. Ол деген дұрыс емес, болды. Сосын қазір қарап отырсаң, сол енді салафизмге тыйым салған заңда енді не келді? Осыдан кім түзетті дейді? Ана масхабтың жақсы кереметтері түзетті дейді. Ол түзелмейді ешқашанда. Ақыл ғана түзейді. Енді не жоғалттық біз қазір? Айдалып келгенде осы сұрақты қайталап көрейік. Bilgen olmayda